Assalomu alaykum, hurmatli boksyor qavm. Bugungi rubrika 2019 yili Olimp chempioni Bekzat Nurdavletovning chempion bo'lgan sattagi Olimp chempionatidagi yurib o'tgan yo'llarina bog'lanishda har jekpijekka to'xtalatin bo'lamiz. 2019 yil. Bul yili Olimp chempionati men Aziya chempionati qatorlas bo'lgan yil. Aziya chempionatida 81 kg salmoq darajasida birinchi nomerli bokschi ratinda Turkiston oblasining bokschisi Bek Nurmagomedov o'nir ko'rsatib, oltindan alqa taqqan bo'ladi. Aqtiq bosqichida O'zbekistonlik Dilshod Ruzmetovdan bosim tushib, Aziya chempionatining oltin medalini ulug'tuq qurama qanjig'asiga maylagan bo'ladi. Osa Aziya chempionatidan keyin Bekning jarohatiga bog'lanishdi, uning o'rnini Maqsatov oblasining bokschisi Bekzat Nurdavletov mixti deb tanilib Olimp чемпионатына қатысты. Бекзат бұл Олимп чемпионатында 81 кг салмақ дәрежесінде 6 жекпе-жек өткізді. Алғашқы кездесуінде кадеттер арасында Олимп чемпионатының қола жүлдегері, Азия чемпионатының күміс жүлдегері, бірнеше халықаралық деңгейдегі жарыстарда бой көтеріп жүрген боксшы, яғни Азиядағы тәжірибелі қарсыластардың бірі оңтүстік кореялық Ин Ги Хонг атанды. Бекзат бұл жекпе-жекті өте сауатты бастап, сауатты аяқтады десек те болады. Нағыз қазақ боксының классикасын көрсете алды. Қарсыласы физикалық тұрғыда мықты боксшы екенін байқады. Энги Хонгтың көптеген соққылары ауа қармап қалып жатты. Соның кесірінен боксшы да шаршай бастады. Бекзаттың жақсы шабуылынан кейін ауыр соққыларының бірі қарсыласына дөп тиіп, шаршалаңдағы төреші, яғни рефери есеп ашты. Жекпе-жекте жеңіп жатқанын білген Бекзат бір нокдауннан кейін өзінің жеңісіне әбден сенімді болды. Осылайша жекпе-жек аяқталды. 1-32 финал сәтті аяқталып, келесі кезең 1-16, яғни Олимп чемпионатының екінші кезеңіне өтті. Ал екінші айналымда Венесуэла боксшысы 24 жасар Налек Корбай атанды. Қарсыласқа келетін болсақ, 2018 жылғы Латиноамерикалық ойындарының қола жүлдегері және де бүкіл әлемдік бокс сериясында да тәжірибесі бар боксшы еді. Стиль жағына келетін болсақ, бұл боксшы Бекзаттың алдыңғы қарсыласы кореялық спортшыға ұқсас, бірақ айырмашылығы Налек Корбай кореялықтан қарағанда жанкешті боксшы. Физикалық тұрғыда өте мығым. Бұл жекпе-жек барысында қазақстандықтың шеберлік жағынан қарсыласынан әлде қайда басым болды. Венесуэла елінің боксшысы жеңіске деген жігерлігін байқатқанмен шеберлігі сыр беріп, ол да кездесу барысында бір нокдаунға түсті. Налектің бұл әлем чемпионатындағы алғашқы кездесуі еді. Себебі ол бірінші айналымнан демалыс алып, бірден екінші айналымға көтерілген еді. Ал шаршалаңды сезініп алған Бекзат үшін екінші айналымдағы кездесу де аса қиынға соқпады. Осылайша 1-16 финалды артта қалдырған Бекзат 1-8 финалда бразилиялық азулы қарсыластардың бірі жастар арасында олимпиада чемпионы, Бразилияның үкілеп қосқан боксшыларының бірі Кено Мачадо атанды. Естеріңізде болса, Бекзат Нұрдәулетов те жастар арасынан мақұрым келген боксшы емес. Ол да әлем чемпионатының қола жүлдегері еді. Бұл чемпионатта жекпе-жек басталысымен боксшылар бір-бірін тіпті аңдыған жоқ. Бірден алма-кезек шабуылмен басталған кездесу Бекзаттың нық соққыларымен алғашқы раунд аяқталды. Ал екінші раундта Мачадо тарапынан біраз еңбектер жасалды. Раунд тең аяқталды десек те болады. Ал шешуші раундта Бекзаттың ауыр соққыларының бірі сол қолымен орындайтын соққыға Мачадо 2-3 мәрте түсіп қалып отырды. Жалпы раундты сенімді түрде алған Бекзат өзінің де жеңісіне сенімді болды. Терезесі тең жекпе-жек болғанмен Мачадоның да үміті келесі кезеңге еді. Бірақ бабы мен бағы бірге жанған Бекзат әлем чемпионатының 1-4 финалына жолдама алды. Ал 1-4 финал, яғни ширек финал, Бекзаттың қарсыласы болып түрік боксшысы Байрам Малкан атанды. Байрамға келетін болсақ, 1994 жылы дүниеге келген Бекзаттан 4 жас үлкен боксшы еді. Бұл боксшы кадеттер арасында 2015 жылы 70 кг салмақ дәрежесінде әлем чемпионатының күміс жүлдегері атанған. Одан бөлек Еуропа чемпионаттарында жастар мен кадеттер арасында қатысушы атанған. 2016 жылы Санкт-Петербургте өткен жастар арасындағы әлем чемпионатында да қатысушы атанған. Одан бөлек 22 жасқа дейінгі Еуропа чемпионатының қола жүлдегері. Ал ересектер арасында қысқы теңізшілер ойындарында да күміс жүлдегер атанған. Дәл осы 81 кг салмақ дәрежесінде. Бұл жекпе-жекке келетін болсақ, физикалық тұрғыда Байрам біздің боксшыдан қарағанда мықтырақ болып көрінді. Ал Бекзаттың командасы қойған тактика бұл жекпе-жекте Бекзаттың боксын жүргізе алды. Алғашқы 2 раундта терезесі тең өткен жекпе-жек 3-ші раундта Бекзаттың қарсыласын нокдаунға сүруімен өз шешімін шығарды десек те болады. Одан бөлек Байрам бұл кездесуде өте лас бокс тесіп, ортадағы төрешіден қатаң ескерту алды. Бұл жекпе-жекті көрген барлық боксүйер қауым мен бокс мамандарының көзінде жартылай финалға лайықты боксшы ретінде
кезинде әрине Бекзат Нурдаулетов көрініп тұрды. Осылайша 4 жекпе-жекті артқа қалдырған Бекзат әлем чемпионатының жартылай финалына шықты. Жартылай финалдық кездесуде сол кезде әлемнің 4 дүркін чемпионы, бүгінгі күнде әлемнің 5 дүркін чемпионы, 2 дүркін олимпиада ойындарының чемпионы, Кубаның даңқты боксшыларының бірі Хулио Ла Крус Бекзатпен ақтық бәсекеге берілер жолдаманы сарапқа салды. Кубалық боксшы әдеттегідей өзінің манерасында жекпе-жекті бастады. Жеңіл соққыларымен қарсыласына атылып, қарсыласының тактикасын бұзуды меңзеді. Естеріңізде болса, бұл Хулио Ла Крус біздің олимпиада ойындарының екі дүркін күміс жүлдегері Әділбек Ниязымбетовпен бірнеше мәрте жолдары түйіскен болатын. Бекзат пен Әділбектің бапкері Қазақстан Республикасына еңбегі сіңірген жаттықтырушы Марат Жәкеев. Қазақстандық бапкерлер арасында бұл кубалық боксшыны бес саусағындай біледі десек те болады. Жақсы қойылған тактиканың арқасында Бекзаттың әр шабуылы сауатты орындалып отырды. Алғашқы раундта да Бекзат өз қарсыласынан басым болғандай еді. Ал екінші раундта Бекзаттың короной соққыларының бірі солақай бокауға түсіп қалған Ла Крус есеңгіреп шаршы алаңдағы төреші есеп ашты. Осылайша екінші раундта бір нокдаунмен аяқтаған Бекзат екінші раундта өзінің жеңісіне толық сенімді болды. Үшінші раундта да қос боксшы тарапынан агрессия толы болды. Бекзат та жартылай финалдан бастап өзінің қалың қазақ жанкүйері оған сеніп отырғанын сезінсе керек, үшінші раундта да сенімді түрде өз пайдасына шеше алды. Осылайша осы әлем чемпионатының ең үлкен сенсациясының авторы атанды. Даңқты кубалық Хулио Ла Крусты жеңген Бекзат ақтық бәсекеге жолдама алды. Ал ақтық бәсекеде көрші өзбекстандық кадеттер арасында 2013 жылы Киевте өткен әлем чемпионатының күміс жүлдегері, 2019 жылы жоғарыда айтып өткендей Азия чемпионатының күміс жүлдегері, Азия чемпионатының ақтық бәсекесінде отандасымыз Бек Нұрмағанбетке есе жіберген Дилшот Бек бұл әлем чемпионатында да ақтық бәсекеге дейін қарсыласшақ келтірмеді. Ол 1-4 финалда кубалық Әзербайжан атынан бокс ашып жүрген болашақ олимпиада ойындарының қола жүлдегері және әлем чемпионы Лорен Альфонсо Домингесті жеңсе, жартылай финалдық кездесуде болашақ олимпиада ойындарының күміс жүлдегері британиялық Бенджамин Уитакерден басым түседі. Бұл жекпе-жек барысында да ақтық бәсекеге дейін 5 жекпе-жек өткізген Нұрдаулетов ақтық бәсекеде нағыз бабына келгенін байқадық. Әр соққысы қарсыласына сенімді жұмсалып отырды. Өзбекстандық Урузметов те жай боксшы емес екенін әлсін-әлсін дәлелдеп отырды. Екі боксшы нағыз финалға тән жекпе-жек өткізді десек те болады. Өзбекстандық боксшы өзіміздің досымыз Фарух Киличевтің төл шәкірті. Бұл чемпионатта алтын медальға басты үміткерлердің бірі екенін ақтық бәсекеге шығып дәлелдеді. Жекпе-жек Нұрдаулетовтің сенімді жеңісімен аяқталды десек те болады. Төрешілердің есебі 5-0. Осылайша Бекзат Нұрдаулетов әлем чемпионы. Бұл әлем чемпионатында Қазақстан ұлттық құрама командасы алтын медальдар тарапынан осы Бекзаттың алтынымен ғана қанағаттанған болатын. Марат Жақиев ағамыздың да бапкерлік мансабында тәрбиелеп шыққан екінші әлем чемпионы пайда болды. Естеріңізде болса, Марат ағамыз 2005 жылы дәл осы салмақ дәрежесінде Ердос Жанабергенов ағамызды әлемнің шыңына шығарып, Қазақтың көк туын биікке көтерген болатын. Араға 14 жыл салып, Бекзаттай әлем чемпионын тәрбиелеп шығарып отыр. Ал екі арада Әділбектің жеңістері, Азия ойындарының чемпионы, Азия чемпионаттарының жеңімпазы, әлем чемпионатының екі дүркін күміс жүлдегері, олимпиада ойындарының екі дүркін күміс жүлдегері, әлемдік додаларда көптеген медаль берген Ниязымбетовтің жеңістері ешқашан ұмытылмайды. Бір Маңғыстау өңірі 81 келі салмақ дәрежесінде қазақ боксының тарихына аттарын ойып тұрып жазды. Осылайша Бекзат еліміздің туын биікке көтеріп әнұранымызды шырқатқан болатын. Бұндай рубриканы мен алғаш рет жасап жатырмын. Егер ұнап жатса, төменге пікір қалдырып, қолдап жіберіңіздер. Қазақ боксы жасасын, баршаңызға сәттілік.